Атақты қырғыз жауынгерлерінің ұлы жеңістері, олардың батырлығы мен отанға деген махаббаты туралы тарих. Қырғызстанда алғаш рет атақты Манас эпикалық поэмасының жаңа нұсқасы көпшілік назарына ұсынылды. Операны Малдыбаев атындағы Қырғыз ұлттық академиялық опера және балет театрының сахнасында Аспан асты елінің балеттік труппасы орындады. Опералық қойылымның төрт сахнасының әрқайсысы көрермендерге эстетикалық ләззат беріп қана қоймай, Орталық Азия елінің бай ұлттық нақышын толықтай түсінуге мүмкіндік берді. Жүзден астам адамнан тұратын Қытай труппасы батырлардың бейнесін және алыс уақыттың атмосферасын көрсете алды. Ол үшін Халық Республикасынан келген шығармашылық топ қырғыздардың ерекшелігі мен мәдениетін сезіну үшін бірнеше рет Қызыл Суға барған. Біз эпостың барлық нұсқаларын оқып шықтық. Топтың барлық мүшелері қырғыздар тұратын Қызыл Суға арнайы барды. Осындай ұзақ зерттеулердің нәтижелерінен кейін осы дүние пайда болды. Көрермендер бағалайды деп үміттенемін. Операны Жүсіп Мамайдың тікелей ұрпағы бағалады. Оның арғатасы әлемде аңызға айналған ертегілерді сыйға тартқан, эпостың 18 томының түп нұсқасын түсіндірмелі түрде шығарған манасшы болған. Мен тек Жүсіп Мамайдың ұрпағы ғана емес, сонымен қатар Манастың орындаушысы ретінде қойылымды ерекше бағалаймын. Біздің ата-бабаларымыздың бейнесін жеткізе алған Қытайдан келген әртістерге ерекше алғысымды білдіремін. Ерекше костюмдер мен декорациялар, актерлердің кәсіби шеберлігі ғана көрермендерді таңғалдырған жоқ. Олардың айтуынша, Қытай композиторы жазған ұлттық ноталары бар ерекше музыка Манас қырғыз эпосын сақтайтын рухты толық жеткізе алды. Манас эпосы әуенде, сөздерде, яғни либреттода және овертюреде бар. Яғни олардың барлығының бар болғаны операның Манас эпосы бойынша көрсетілгенін айтып тұр. Эта опера по мотивам эпоса Манас, она состоялась. На китайском языке мы ничего не поняли, но тем не менее перевод... Қытай тілінде біз ештеңе түсінбедік, бірақ аударма жазу түрінде болды. Біз сондықтан түсіндік. Әсіресе музыка аударманы қажет етпейді. Сондықтан музыкалық бөлікке өте ризамын. Өйткені музыкада кәсіби мамандардың көп екендігі байқалды. Очень много профессионалов. Айта кету керек, бұған дейін Манас операсы Бейжіңде және Аспан асты елінің басқа да қалаларында қойылды.